ең алдымен рабочий кабинет және годовой планыға кіресіздер. Кіргеннен кейін менде мысалы план тұр. Проект болып тұр, статусты қарасаңыздар. Соның ішінде жаңа ойнататын тауарларды мұқият қарап аламыз. Черновик болып тұр. Осыны алдыңғы видеоларда мен көрсеттім. Планды қалай өзгерту жолдарын. Дәл осыны ішін бір-бір қарап шығыңыздар. Айы дұрыс тұр ма? Срок поставка дұрыс тұр ма? Және спецификалар дұрыс тұр ма? Барлығын мұқият қарап болғаннан кейін қайттан сол рабочий кабинет годовой планға кіріп планды бекітесіздер. Біз сымырады бекітеміз. Бекітпестен бұрын редактировать черновик батырмасын басып планды қарап аласыздар. Яғни сізге директор приказ берді, сол приказды мына жерге тіркейсіздер. Сотты тіркелгендігін көзіңіз жеткізу керек, анық. Және сол приказдың номері, датасы барлығын сақтап, барлығын қарағаннан кейін сохранить батырмасын басамыз. Содан кейін планды утвердить етеміз. Планымыз бекітілді.